Қариясы бар ел, қазынасы бар ел. 1-ші қазан халықаралық қарттар күні қарсаңында егде жастағы адамдарға арналған қайырымдылық акциясы өтті. Іс-шара аясында концерттік бағдарлама мен қайырымдылық түскі ас ұсынылды. Бала көңіл далап ел қарттардың қуанышымен бөлісіп қайтқан тілші әсері. Бүкіл әлемде 1-ші қазан халықаралық қарттар күні атап өтіледі. Тарихқа сүйенсек, мереке 20-шы ғасырда пайда болған. Алдымен Еуропада, кейін Америкада тойланған бұл дата өткен ғасырдың 80-ші жылдары соңында әлем бойынша кеңінен мерекелене бастаған. Ақылы дария қарттарымыздың мейрамы қарсаңында Майқұдықта салтанатты іс-шара ұйымдастырылды. Әлихан Бөкейхан ауданының үйге әлеуметтік қызмет көрсету бөлімшесі жыл сайын осындай жалғыз басты ата-әжелерімізге қайырымдылық акцияларын өткізеді. Алда келе жатқан мереке қарттар күніне орай біз бүгін Заман мейрамханасында 50-ге жуық ата-әжелерімізді қонаққа шақырып дастархан жайып жатырмыз. Мерекелік шарада құттықтау сөздер айтылып, жаңа Майқұдық мәдениет үйі шығармашылық ұжымының қатысуымен концерттік бағдарлама қойылды. Мерекені арқау етіп, дидарласып, бір сәтке сергіген қариялар жылы лебіздерін білдіріп жатты. Біздің үкіметіміз қарттар мәселесі оларға көп көңіл бөледі. Жағдайларын біліп тұрады. Бір талай шаруаларын жасайды. Үйге келіп көмектеседі. Бұл жөнінде біздің Әлихан Бөкейхан атындағы ауданның жасап отырған іс-шаралары, көрсетіп отырған көмектері өте орынды және маңызды. Денсаулығына байланысты іс-шараға қатыса алмайтын егде жастағы тұрғындарға Әлихан Бөкейхан ауданының үйде әлеуметтік қызмет көрсету бөлімінің қызметкерлері үйлеріне барып, тарту таралғы таратты. Ең бастысы, бұл кісі жалғыз басты болғандықтан бұл кісілерге жетіспейді махаббат, ол кісілерге біздің махаббатымыз, біздің көңіл бөлуіміз, ол кісілерді еркелетуіміз, сондай жағдай жасаймыз ол кісілерге, үлкен кісілерге. Сондықтан олардың кішкене көңіл күйлері көтеріледі, өздерін керек адамдай сезіну керек болғандықтан біз барлық жағдайын жасаймыз. Жыл сайын қатары сиреген қазына қарттарға жылына бір келер мереке есте қаларлықтай өткені абзал. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.